қанттан бас тартқаннан кейін сізде болатын 5 өзгеріс. Бұл айтылатын сөздер жеке баспен тексерілген. Сіздер де байқап көріңіздер. Сіз қандай тағам немесе шай ішетін кезде толықтай қантты қосып жемеу керек екеніңізді ескеріңіз. Ал енді сізді қандай нәтиже күтуде? Ең алдымен денсаулығыңыз мықты әрі үнемі қуатыңыз тасып жүреді. Көптеген адамдар қант глюкозаның қайнар көзі екендігін және организмге қажетті энергия көзі екендігін біле отырып үнемі пайдаланады. Ал ол энергия жетіспеушілігі болмаса, адам есінен танып құлауы әбден мүмкін. Бірақ қантты өте көп тұтыну одан да зиян екенін ескергеніңіз жөн болады. Көп тұтынудың зияны зат алмасу қызметіне кері әсерін тигізуі мүмкін. Екінші, сіздің салмағыңыз орнығады. Қант қолдануды доғарған кезде дереу салмағыңыз түседі. Қант барлық тәтті тағамдардың құрамында болады. Қантты тұтынбай жүрсеңіз, сіз оңай салмақ тастайтын боласыз. Өйткені қанттың өзі жоғары калориялы болып есептеледі. Сондықтан тәттіні көп жейтін адамдар семіздікке душар болады. Үшінші, ас қорыту жүйеңіз жақсара бастайды. Тәтті тағамдарды жеген кезде мидың рахаттануы ішектегі жайсыздыққа алып келеді. Осылайша, тәтті тағамдар жемей жүрсеңіз, ішек жұмыстары сағат секілді жұмыс істеп тұрады. Төртінші, сіз үнемі тәтті жегіңіз келе беретін әдеттен арыласыз. Тәттіге тәуелді болып қалу басқа да зиянды тәуелділікпен бірдей болып келеді. Яғни тәттіге үнемі тәуелді болып қаласыз. Әйтеуір бір тәтті нәрсе жегіңіз келіп тұрады. Сіз бір конфетті жейсіз, миыңыз одан рахаттана түседі. Одан кейін тағы да екінші конфетке қол саласыз. Осылайша тәуелділік пайда болады. Ұстаған ережелерді сақтай отыра, жақсы нәтижеге қол жеткізесіз. Тәттіге деген құмарыңыз аумайтын болады. Бесінші, соңғысы. Сіз тағамдардың шынайы дәмін сезінесіз. Шай мен кофеге үнемі қант салып жүріп, олардың жақсысын таңдап жүрмін деп ойлайсыз ба? Қантты пайдалануды қойсаңыз, шайдың де, кофенің де нағыз дәмін сезінесіз. Арада кем дегенде 2 апта өткенде тәттіні пайдаланбай тағам тұтыну үйреншікті болып қалады. Ал сіз қанттан бас тартып көрдіңіз бе? Және ол қанша уақытқа дейін созылды? Немесе мүлдем тәтті жемейсіз бе? Төменде жаза кетіңіз.